Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар, дізгінде Алмас Байдрахман. Қостанай облысы басқа өңірлердің ауыл шаруашылығы мен өңде өнеркәсібінің өсімі бойынша алдын орады. Бұл көрсеткіштер бойынша Қостанай 2020 жылдың қорытындысымен алға шықты. Алдағы жылда да жоспарлар ауқымды. Көлік құрастыру саласында өсім күтілуде. Бұл үшін 2021 жылы Қостанайда жеңіл автокөліктердің жаңа үлгілерін шығара бастайды. Бұл жұртшылықты жаңа жұмыс орындарымен қамтиды деп күтілуде. Толығырақ әріптесім айтып береді. Экономиканың дамуы үшін 2020 жыл қиын сынақ болып шықты. Дегенмен Қостанай облысы керемет нәтижелермен таң қалдырды. Біздің облыс кейбір салалар бойынша республикада көшбасшы бола білді. Мысалы, құрылыстың өсу қарқыны бойынша біз үшінші орында, ал өңдеу өнеркәсібі мен ауыл шаруашылығында бірінші орында елендік. Ауыл шаруашылығында жалпы өнім көлемі 572 миллиард 100 миллион теңгені құрады. Жалпы өнім көлемінің өсуіне Қамысты ауданындағы жоғары нәтижелер әсер етті. Жалпы өнім көлемі 2,3 есеге өсті, наурызында 81,5%-ға, сондай-ақ Әулиекөлде 56%-ға артты. Бұл астық пен майлы дақылдар жиналуының өсуіне байланысты, дейді экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы Гүлбар Мұсағазина. Өткен жылы Қостанай облысында Комсомольск құс фабрикасы іске қосылды, және олар 2021 жылы 5,5 мың тонна ет өндіруге ниетті. Арқалықта өндіріс құс тұмауының әсерінен биыл қалпына келеді. Жұмыртқа шығару жоспары жылына 30 миллион дана. Фабрика 2022 жылы ғана толық қуатына шығады. Жалпы жыл басынан бері облыстың өнеркәсіптік кәсіпорындары 1,5 триллион теңгенің өнімін өндірді. Оның ішінде өңдеу секторында 862 миллиард 800 миллион теңге. Жалпы өнеркәсіп өндірісінің өсуі облыстың барлық аудандарындағы кәсіпорындардың үйлесімді жұмысымен қамтамасыз етілді, дейді Гүлбара Мұсағазина. Өнеркәсіптік ішінара өсу машина жасаудың арқасында болды. Өткен жылы біздің облыстағы зауыттар 40 мың машина, соның ішінде 730 трактор мен комбайн шығарды. Бұл көрсеткіштер өткен жылдардың нәтижелерімен асып түсті, және олар биыл оны өсіруге ниетті. 2021 жыл біз кия шығаруды бастаймыз. Қол қойылған 18 дилерлік орталық ашылды. Үш ірі қалада, Нұр-Сұлтанда, Алматы мен Шымкентте және Қостанай қаласында дилерлік орталықтар ашылады. Сарента, Спортедж, Рио кроссоверлері сияқты барлық танымал брендтер қол жетімді бағамен Қостанайда шығарылатын болады, дейді Архимед Мұхамбетов. Біздің облыста осы автокөліктердің өндіріс көлемін жылдан жылға ұлғайту жоспарланып отыр. Ал құрама цехтардың ашылуының өзі жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. 1 ақпаннан бастап қазақстандықтар коронавирусқа қарсы екпе ала бастайды. Алғашқылардың бірі болып қауіп тобының өкілдері қатыспақ. Олардың арасында дәрігерлер, ұстаздар, полиция қызметкерлері, созылмалы аурулары бар жандар бар. Екпені кезең-кезеңмен жүргізіп, жыл соңына егілген азаматтардың саны 6 миллионға жетеді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қазақстанда коронавирусқа қарсы жаппай вакцинация ресейлік спутник препаратын қолданудан басталады. Денсаулық сақтау министрі шетелдік вакцина қазақстандықтарға қашан енгізілетіні туралы хабарлады. 2021 жылы 19 қаңтарда Қарағанды фарм кешені мен ресейдің тікелей инвестициялар қоры арасында 20 мың дозадан тұратын спутник вакциналарының бірінші партиясын жеткізу туралы келісімге қол қою көзделуде. 20 қаңтарда бір реттік әкелуге рұқсат беру жоспарланып отыр. Арнайы тапсырыс бойынша сатып алу үшін СК фармацияға хат жіберілді. 1 ақпанға дейін арнайы топқа коронавирустық инфекцияға қарсы вакцинациялау басталады деп жоспарланды, дейді денсаулық сақтау министрі Алексей Цой. Вакцинацияны халықтың әртүрлі топтарына кезең-кезеңмен жүргізу жоспарланған. Ақпан айынан бастап оны инфекциялық ауруханаларда, жедел медициналық көмек, жансақтау бөлімінде, алғашқы медициналық санитарлық көмек, аурухананың жедел жәрдем бөлімшелерінде жұмыс жасайтын дәрігерлер, сондай-ақ санитарлық эпидемиологиялық қызметкерлер алады. Жалпы вакцинацияланған топты құрайтын 100 мыңға жуық адам болады. Көктемнен бастап препарат басқа тәуекел топтардың өкілдеріне енгізіледі. Екінші кезеңде орта мектеп мұғалімдері, орта арнаулы оқу орындары, жоғары оқу орындары, ведомстволық медициналық қызметкерлер. Биылғы наурыз айынан бастап шамамен 150 мың адамға егіледі. Үшінші кезеңде мектеп-интернаттардың, мектепке дейінгі мекемелердің мұғалімдері, студенттер, созылмалы аурулар бар адамдар, яғни сәуір айынан бастап 600 мың адамға егілмек, дейді Алексей Цой. Мамыр айында Ішкі істер министрлігінің, Төтенше жағдайлар министрлігі, Ұлттық қауіпсіздік комитеті, Қорғаныс министрлігі қызметкерлері, басқа ауруханалардың медициналық қызметкерлері, мектепке дейінгі мекемелердің қызметкерлері вакцинаны алады. Созылмалы аурулар бар адамдарға вакцинациялау жалғасады. Маусымда оларға балалар, жабық мекемелердің қызметкерлері, контингент және медициналық әлеуметтік мекемелердің қызметкерлері қосылады. Шілдеден желтоқсанға дейін қалған қауіпті топтарға вакцина егіледі. 2021 жылы Қазақстанда барлығы 6 миллион адам вакциналады. Мұндай қадам біздің елде COVID-19-дың таралуына байланысты жағдайды жақсартады деп күтілуде. Ауруды тіркеудің ықтимал шыңы осы жылдың наурыз айының соңында мүмкін. Оптимистік сценарий бойынша күніне 3 мыңға дейін жағдай тіркеледі деп күтілуде. Төсек
сыйымдылығыны максималды сыйымдылыға 24 мың кереуетке жетеді. Алайда бұл сценарийде қатан карантинлік шараларды енгізу жоспарланбаған, дейді Алексей Цой. Егер бірінші жарты жылдықта жоспарланғандай 2 миллион қазақстандық вакцинациядан өтетін болса, онда министрдің айтуынша, бұл ковид ауруының жаңа жағдайларын 40 мыңға азайтуға мүмкіндік береді. Барлық вакцинацияланған адамдардың тізімі электронды түрде жазылатын болады. Бұл деректер денсаулық сақтау министрлігінің ақпараттық жүйесіне түседі. Облыс орталығының азаматтары мемлекет 2020 жылдың екінші жарты жылдығында жариялаған салықтық рақымшылыққа белсенді түрде қатысты. Қостанайдың мемлекеттік кірістер басқармасының ресми ақпараттары бойынша қостанайлықтардан сол кездегі қарыздың 75% алынып тасталған. Жалпы алғанда Қостанай тұрғындары 202 миллион теңге негізгі қарыз төлеп, 19 миллион теңге өсімпұл кешірілген. Толығырақ тілшіміз тарқатады. 2020 жылдың шілдесінде Қазақстанда жеке тұлғаларға салық амнистиясы басталды. Адамдардан мүлік, жер және көлік салығы үшін алынатын өсімпұлды есептен шығару мүмкін. Бірақ борышкер негізгі қарыздың барлық сомасын төлеген жағдайда ғана. 2020 жылдың бірінші қаңтарында айыппұл салынғандарға рақымшылық жасалды. Сондықтан 19 жыл ішіндегі өсімпұлдар есепке алынбаған. 19 жыл ішіндегі өсімпұлдар есепке алынған жоқ. Бұл салықты қайта салу шарты емес. Мысалы, мүлікке 5 мың болса, жерге 10 мың теңге болса, егер жеке тұлға көлік үшін төлеген болса, көлік салығы үшін айыппұл есептен шығарылады, дейді мемлекеттік кірістер басқармасының бас маманы Жанна Тұрғанова. Рақымшылық 6 айға ғана созылды, 2021 жылдың 1-ші қаңтарына дейін. Оның үстіне Қостанай қаласының тұрғындары бұл мүмкіндікті белсенді пайдаланды. Айыппұлды есептен шығару туралы өтініш жасаудың қажеті жоқ, тек негізгі қарызды төлеу жеткілікті болды. Нәтижесінде Қостанай қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы атап көрсеткендей, рақымшылық жасау кезінде тағайындалған негізгі қарыздар мен өсімпұлдардың 75%-ға жуығы төленіп есептен шығарылды. Бұл 19 мыңнан астам шот. Бұл адамдар негізгі қарыздың 202 миллион теңгесін төлеген. Мемлекет оларға 19 миллион теңге айыппұлды есептен шығарды. Бұл өте жақсы көрсеткіш. 500 мың теңге айыппұлы кешірілген жеке тұлғалар бар. Бір адамның 10 саны болуы мүмкін, дейді Жанна Тұрғанова. Облыс орталығы тұрғындарының төленген қарыздарының қалған бөлігі жер салығы мен жылжымайтын мүлікке түседі. Жалпы алғанда олардың есептен шығарылған өсімпұлдардың саны 6,5 миллион теңгені құрайды. Әрі қарай жалғастырамыз. Қостанай облысының қылмыстық істер бойынша арнайы сотында синтетикалық есірткілер бойынша іс қарастырылып жатыр. Рудный қаласының 30 жасар тұрғыны Евгений Бородин қала бойынша түрлі жерлерге тыйым салынған заттарды жасырып таратты деп айыпталып жатыр. Айыпталушы одан 100-ге жуық пакет табылғанына қарамастан, тек есірткі сақтауы бойынша кінәсін мойындап отыр. 30 жастағы рудный тұрғыны Евгений Бородин айыптаушы тараптың мәлімдеуінше есірткі сатып алып оларды жасырған. Бұл туралы ол өз сатылушыларына әртүрлі мессенджерлер арқылы хабарлаған. 2020 жылдың шілдесінде рудныйда жалға алынған пәтерде ұсталған кезде ол екі сөмкені психотроптық затпен дәретханаға тастағысы келді. Бірақ жедел қызметкерлер кәріз құбырын бөлшектеп есірткіні тәркіледі. Оның сөмкесінен тағы бір байлам табылды. Кездесу барысында оқылған Бородиннің алғашқы айғақтарынан тамыз айында одан тәркіленген ең үлкен партияны тапқан. Балконда темекі шегіп отырғанымда ағаштың астына бірдеңе жасырған адамның сұлбасын көрдім. Келесі күні мен жасырылған нәрсені тексеруге бел будым. Ағаштың астынан мен телефон қорабын таптым. Ашқанда оралған көптеген байламдар болды. Біреуін ашып психотропты заттар бар екеніне көз жеткіздім. Бұл партия Бородиннің айғақтарына сәйкес оны полицияға тапсыру үшін өзі жеткізген. Алайда ол оны әкелуді ұмытып кетіпті. Сондықтан полиция оның скутерін тінту кезінде оны тағы да есірткі сату мақсатында сақтап отыр деп шешті. Сол кезде жалпы салмағы 22 грамм болатын, яғни ерекше үлкен көлемдегі психотроптық зат салынған 97 бума тәркіленді. Бородин сотта жедел уәкілдер оған қысым көрсетіп, азаптаймыз деп қорқытқанында айтты. Олар ішке кірді, мені ұрды, тістерімді қысқышпен жұлып алмақ болды. Олар мені ұрып соғып, ақшамды алды. Жақсы болды, көп болған жоқ. Содан кейін олар менің мойныма есірткіні ілгісі келді. Олар дәретханадан есірткіні тауып алды, дейді Евгений Бородин. Сотталушының айтуынша, ол полицияның әрекетінен қатты қорыққандықтан есірткі сатқанын мойындаған. Сотталушы мен оның қорғаушысы есірткіні жеке пайдалану үшін сақтаған және тергеумен ынтымақтастықта болудың барлық тәсілдерін қолданғанын айтты. Сот талқылауы барысында куәгерлерден жауап алу жалғасуда. Жылыту құрылғыларын дұрыс пайдаланбағаны кесірінен екі адам қаза тапты. Қайтыс болғандардың мәйіті жанып кеткен үйден табылды. Осы жайлы және жазасы тағайындалған дизельдік жанармайға байланысты айлакерлік пен алаяқтықтың жаңа түрі туралы толығырақ алдағы бейнематериалда.
Қостанай облысында өрт салдарынан екі адам қайтыс болды. Қайғылы оқиға 18-ші қаңтарға қараған түні Бенбит Майлин ауданындағы Тобыл ауылында болды. Жеке үйде 8 шаршы метр аумақта жиһаз және тұрмыстық заттар жанған. Өрт 50 минуттың ішінде сөндірілді. Оның пайда болуының алдын ала себебі электр плитасының, электр сымдарының тұйықталуы. Өрт сөндірушілер бөлмеде күйген екі денені тапты. Үйде 58 жастағы мүгедек пен оның 37 жастағы көңілдесі тұрған. Олар алкогольді асыра пайдаланушылар ретінде тіркеуде тұрыпты. Үйде дәлірек айтқанда жатын бөлмені электр плитасы қыздырған. Сот медициналық сараптама тағайындалды. Өрт болған жерде сынақ өрт зертханасының мамандары жұмыс істеді. Қостанай облысының тұрғыны жанар жағармайға қатысты алаяқтық жасаған үшін жазаланды. 20 тоннадан астам жанар жағармай материалдарын контрабандалық жолмен әкетуге әрекетті экономикалық барлау департаментінің қызметкерлері баррель операциясы кезінде анықтады. Тасымалдаушының жанар жағармай материалдарын сатып алу және облыс бойынша тасымалдау құқы туралы тиісті құжаттары болмаған. Ірі көлемде жасалған қылмыс құрамы белгілері бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сарапшылардың қорытындысы бойынша келген шығын 4 миллион теңгеден асты. Қостанай қаласының нөмірі 2-ші сотының үкімімен іс бойынша сотталушы кінәлі деп танылып, оған 1,5 жылға бас бостандығын шектеу жазасы тағайындалды. 23 тонна көлемінде тәркіленген дизель отыны мемлекетке қайтарылды. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы филиалының қызметкерлері Қостанайда алаяқтар туралы тағы да ескерту жасады. Жаңа алаяқтық схеманың басты идеясы жалған, жылдам және дербес электрондық цифрлық қолтаңбалуға ақысыз көмек. Енді мемлекеттік корпорация қазақстандықтардың жеке деректерін іздеу жүріп жатқанын атап өтті. Интернетте электрондық сандық қолтаңбаны тіркеуді ұсынатын көптеген коммерциялық құрылымдар пайда болды. Бірақ сарапшылар үшінші тұлғаларға сенуге кеңес бермейді. Алаяқтар деректеріңізді және электрондық сандық қолтаңбаны компьютерде сақтай алады. Содан кейін көлікті қайта тіркей алады, немесе сіздің пәтеріңізге біреуді тіркеп қояды. Делдалдар арқылы электрондық цифрлық қолтаңба алған жағдайда мамандар парольдерді мүмкіндігінше тез жаңа парольдерге ауыстыруды ұсынады. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше қош сау болыңыздары.